Армыстар, Карашанах телеарнасын көрермендері, сіздермен бірге мен өтепберген Қарасай, бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Жарақаттанудың алдын алуды көздейтін айлы өткізіліп жатыр. Ауданымызда үздік педагогтардың жұмысымен таныстыру жобасы қолға алынды. Елімізде бірінші 30 сәуір аралығында қауіпсіз өмір деген ұранымен жарақаттанудың алдын алу бойынша айлық өткізіліп жатыр. Осыған орай аудандық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы кездесулер өткізіп жастармен шаралар ұйымдастырды. Елімізде сәуір айының бірінен бастап 30 аралығында қауіпсіз өмір деген атаумен жарақаттың алдын алуды көздейтін айлық өткізілуде. Осыған орай аудандық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басқарма мамандарының ұйымдастыруымен дөңгелек үстел өткізілді. Оған сала мамандарынан бөлек орталық аурухана мен ішкі істер бөлімінің қызметкерлері қатысқан болатын. Кездесу барысында айлық аясында өткізіп жатырған жұмыстар таныстырылды. Бұдан бөлек басқарма мамандарының қолғалуымен мектеп жасындағы оқушылар және студенттердің қатысуымен флешмоб ұйымдастырылды. Бірінші сәуірден 30-шы сәуірге дейінгі арналған айлық қауіпсіз өмір айлығына бүгінгі жарсуаты сауда үйінде өткен флешмобқа мектеп оқушылары, сонымен қатар студенттер, қала тұрғындары қатысты. Сонымен қатар флешмобтан бөлек оқушылар мен студенттерге қала тұрғындарына жарақат алған кездегі көрсетілген алғашқы медициналық көмектің тәсілдері көрсетілді. Біздің аудандық орталық аурухананың қызметкерлері осы қатысқан барлық қатысушыларға белгілі бір тәсілдерді көрсетті. Алғашқы уақытта осындай шаралар көптеп өткізілуге жоспарлап отырық. Сонымен қатар қала тұрғындарын осындай аумақты шараларға кеңінен қатысуға шақырамын. Ақсай техникалық колледжінің студенттері флешмоб билеп, тұрғындарды салауатты өмір салтын сақтауға шақырса, орталық аурухана дәрігерлері жарақат алған жағдайда адамға қандай алғашқы көмек көрсетілетінін жиналған оқушыларға көрсетті. Ал студент жастар бүгінгі шарадан ойға түйгендерін ортаға салды. Сауда орталығында үлкен акция болып жатыр. Бұл акцияның мақсаты өмірде белгілі бір адамдар жарақат алған болса, оған қалай бірінші көмек көрсету туралы бізге ақпараттар айтқан болатын, және де оның тәсілдерін көрсеткен болатын. Сондай ақ жол ережесі бойынша әрбір школдан оқушылар бізге мәлімет алып келген болады. Ол мәліметтер өте қызықты, және де өмірде қолданатын мәліметтер болып табылады. Сонымен қатар осы акцияға біздің Ақсай техникалық колледж қатысып отыр. Біз осы акцияда флешмоб билеген болатынбыз. Және де әр адам баласы өмірде өз үшін өз өмірін қорғау керек, және де жол ережесін әрбір адам білу керек. Шара барысында басқарма мамандары осы айлық аясында аудан бойынша атқарылып жатырған жұмыстармен таныстырып, жиналғандарға жарақат алған жағдайда қандай көмектер көрсетілетіні жайында брошюралар таратқан еді. Өтепберген Қарасай, Азамат Бабагүржиев, Қарашығанақ телеарнасы. Ұстаз мәртебесін арттыру, өз қызметтерінде үздік көрініп жүрген педагогтардың жұмысымен таныстыру, ұстаз атын ардақтау мақсатында бөлі аудандық білім беру бөлімі жаңа бір жобаны қолға алды. Қазақ халқы ұстазы жақсының ұстамы жақсы деп бекер айтпаған. Әр балаға білім нәрін беріп, тәрбиелеп шығатын ұстаздың орнына бір бөлек. Аудандық білім беру бөлімі жаңа бір тың жобаны қолға алып, ауданымызда белсенді жұмыс атқарып жатырған педагогтардың жұмысын насихаттауды қолға алды. Біздің ауданымызда талай жылдар шәкірт тәрбиелеп, бүгінде зейнет жасына жеткен ұлағатты ұстаздар қаншама. Бұл күнде солардың ізін басқан білім беру саласының үздіктері де баршылық. Бүгінгі кейіпкеріміз Қызылтал шағын ауданында орналасқан номері 8-ші Өркен бөбекжайының тәрбиешісі Ахметова Қарлығаш Наурызбайқызы. Алғашында мектеп қабырғасында қызмет атқарған Қарлығаш Наурызбайқызы кейін бөбекжайда қызметін жалғастырып, кішкентай бүлдіршіндерді тәрбиелеп, олардың жан-жақты болып қалыптасуына күш жұмсап келеді. Әр үйдің кішкентай еркелсін бүлдіршін тәрбиелеп, оларға білім беру қандай қиын екен, сізде салмақтай беріңіз. Соған қарамастан кейіпкеріміз шаршаған сәтте осы бөбектерден күш алып, өмірге деген қызығушылығым, мақсат-мұратым айқындала түседі дейді. Оны жасап жатқаныма уже 7 жылдай болды. Негізі балабақшада оның алдында мектепте болдым. А негізі балабақшаға 7 жыл болды. Бұл мамандыққа келгеннен өзімнің арманым болды. Балалармен, бүлдіршіндермен жұмыс жасау, осылардың тек қуанышын, несін көру менің өзімнің
арманым, мақсатым болды. Сіздің жаңа айтпақсыз, мектепте жасадым деп, қазір мектепте бөбек жайда жасаған айырмашылығы? Мектепте мен бөбек жайдың айырмашылығы деген енді айтқанда, бұнда бүлдіршіндер, кішкентай балалар. Менің өзіме ұнағаны осы кішкентай балдардың тілін жаттықтыру, сөйлеуге деген қызығушылығын, ету, сол себептен осы балабақшада жұмыс жасаватырмын. Орал гуманитарлық колледжін кейін академиясын бітірген Қарлығаш Наурызбайқызы бөбекжайда қызмет атқарғанына дән риза. Кішкентай балғындардың риясыз күлкісі, түрлі өнері кез келген адамды баурап алатын жақсы түсінеді. Республикалық семинарлар, облыстық, аудандық байқауларға жиі қатысып жүретін педагог әр маман үнемі жаңашылдыққа бетбұрыс жасап, үнемі ізденіс үстінде болу керек дейді. Бөбекжайда тәрбиеленіп жатырған бүлдіршіндер де өз өнерлерін көрсетіп, тақпақтарын оқыды. Досы тілін санағаны біз бірге тұрамыз. Қалған ата-бабадан білет асамырамыз. Бұл күні Қарлығаш Наурызбайқызы балғындармен түрлі ертегілер желісі бойынша көріністер қойып, балаларды ұжымдық жұмыстармен қамтуға тырысып жатты. Сонымен қатар елбасының рухани жаңғыру мақаласын негізге алып, асық ойын насихаттауды жолға қойған екен. Бөбекжай тәрбиешісі алдағы жоспарлармен де бөлісіп, осы салада жұмыс жасау үшін ең бірінші жауапкершілік қажет екенін айтады. Тәрбиеші болу үшін адамға ең бірінші сабырлық керек, шыдамдық керек, және баламен тіл табыса білу керек деп ойлаймын. Өйткені олар жаңадан тек тәй-тәй басып, тілдері шығып келе жатқан балдар, олармен көп деген жұмыстану керек. Негізі өмірлік ұстаным осы тек мамандығымды, қалай айтсам екен енді, жоғарғы деңгейде өзімді осы мамандығыммен кішкентай бүлдіршіндерімді тек биікке көтеру, осылардың тек жетістіктерін көру деп ойлаймын. Бүгін біз өз тәрбиелеп жатырған бүлдіршіндердің алдағы өміріне алаңдайтын педагогты, жұмысына жауапкершілікпен қарайтын қызметкерді, жайдары жанды тани алдық. Өтепберген Қарасай, Тимур Төлепбергенов, Азамат Бабагөжиев, Қарашығанақ, телеарнасы. Бүгінгі күнге келіп жеткен ақпараттар легі осындай болды. Жағымды жаңалықтарымыз көп болсын. Аман, сау болыңыздар.